Сәлем, достар! Сіздер Макосямен біргесіздер. Достар, біз бүгінгі ойында осындай Роблокста, яғни түрмеден қашуды ойнайтын боламыз, түрмеден қашатын боламыз, короче. И қараңыздаршы, маған есікті ешкім ашпай жатыр. Ашыңдар, ашыңдар десем де, қараңдар, ашыңдаршы, өтініш. Ешкім ашпай жатыр, неге ашпайтынын білмеймін. Бірақ, короче, өйстіп тұрған кезде мен бағана ана жерден осындай бір нені байқадым, тура кинодағыдай. И, короче, мына жақтан өйстіп өйстіп өтіп, мына жақта, оказывается, вентиляторды ашады екенбіз, сөйтіп өтеді екенбіз. Сөйтіп соны түсіндім. Енді қай жаққа, не істейміз? А, төбеге өтеміз, сосын стрелка, так, ана жаққа барамыз дейді. Ән, жарық тұр ғой, сол жаққа барады екенбіз, иә. Так, опа, құлап түстік мына жерге. Енді мына жақтан өтеміз ба? Аха, енді не істейміз? Достар, мен қуалап келе жатыр, қуалап келе жатыр, достар. Мынаны қараңыздар, түрін қараңыздаршы, қорқынышты. Полиция қуалап келе жатыр, достар, қашып үлгеруіміз керекпіз. Так, міне, қашып, қашып үлгер, а, все, қашып үлгердік, достар. Міне, енді, так, стрелка мына жаққа барып тұр екен. Енді мына жаққа барамыз ба? Ей, досым, шық! Че-то қатып тұр, достар. Мына жаққа барамыз ба енді? Мына жер не? А, мына жақ мынандай, қараңыздар, мына жақтан құлап түсетіндей екен. Паркур ғой, короче, иә, сонда, мен түсінігім бойынша. И, короче, қай жаққа өтеміз? Так, мына жерге өтеміз, а, сосын тағы да құлаймыз ба? А, жоқ, құламайды екенбіз. Мына жаққа барамыз. Айбай, құлап түстік, достар. Так, енді мына жаққа барамыз. О, Абдулла дейді. Так, енді мына жақтан не істейміз? Мына жақтан былай өтеміз ба сонда? Так, о, мына оңай ғой. Ту, блин, достар, өте алмадым. Қазір қайтадан бастаймыз. Так, енді өттік, достар. Лайк басып отырыңыздар. Так, мына жерден енді өтеміз. Мына жаққа барамыз ба, не істейміз? А, иә, осы жерге барады екенбіз. Міне, қасымда досым бар, сонымен бірге өтіп жатырмыз, достар. Так, енді мына жақтан секіреміз. Мынаны бастау керек па? Бастық. Енді не болды? А, міне, достар, мынандай бар екен асты. Астыда мынандай шықты. Енді төбеге мінеді екенбіз. Сөйтіп қай жаққа барамыз? А, мына жерге. Изи ғой, достар. Короче, лайк басып отырыңыздар. О, давай, су ішіп алайық. О, о, достар, қараңыздар, біз тез жүгіретіндей болып кеттік қой. Күшті болды, тез жүгіретіндей болып кеткенбіз. Оппа, оппа, мына жер енді ең оңай екен. Енді қай жаққа барамыз? Мына жаққа барамыз енді. Так, осы жерден өтеміз. Оппа, оппа, оппа. Так, енді мына жаққа ма? Аха, сөйтіп ана жаққа өтеміз, сосын мына жаққа өтеміз, сосын мына жаққа, сосын былай, былай, былай и былай. Короче, достар, өттік па? Неге өтпей жатырмыз? Былай, былай, былай. А, все, қазір жетіп қалдық. Оппа, оппа. О, достар, өттік! Уху, лайк басып отырыңыздар, достар. Өттік. Тіркеліп, алдыда шығатын видеоларды жіберіп алмас үшін колокольчикті басып, подписаться етіп отырыңыздар. Енді астыға барамыз ба? Аха, астыға барамыз. Енді не істейміз? Так, астыға бардық, енді не істейміз? Так, қай жаққа барамыз енді? Жоқ, шынымен, қай жаққа барамыз? А, мынаны сындыру керек дейді. Сломай стекло дейді. Сындырып көрейік. Ал, опа, полиция келіп қалмаса екен, полиция келіп қалмаса екен. О, ашылды. Так, стрелка қайда? Стрелка, стрелка, стрелка. А, міне, міне, стрелка. Стрелка қайда? Стрелка қайда? Так, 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 достар, стрелка қайда? Артымыздан полиция қуалап келе жатыр. Так, артымыздан полиция қуалап келе жатыр. Алдық ключті, алдық, бір ключті алдық. Енді қашу керек, артымыздан полиция келе жатыр. Так, бір жерді ашу керек қой бізге, значит, да? Қай жақта ашу керек бірақ бізге? Соны түсінбей тұрмын. Қай жақта есік? Қай жақта? Қай жақта? Қай жақта? О, аштық. Енді аштық, достар. Енді қай жаққа барамыз? А, міне. Все, рычагты бастық. Не істейміз? А, міне, есік ашылды. Есік ашылды. Ура! Енді мына жаққа тезірек. Айба, қайда есік? Анау кеп қалмасын. Қашу керек, қашу керек. Уф, достар, қашып үлгердік. Лайк басып отырыңыздар, өте сондай қызық ойын болып жатыр. Қаштық. Мынау вообще, мынау прям подвал ма, сондай ау деймін, иә? Подвал ғой, вроде. И, короче, ар жаққа бару керек. Так, келдік, енді не істейміз? А, анау, достар, мынаны қараңыздар, мынандай тұзақ ұйымдастырып қойыпты бізге. Так, былай-былай өтеміз бұдан да. Сосын қайда барамыз? Так, ана жердегі рычагтарды басып үлгеру керек па сонда? Түсінуім бойынша мына жақта да рычагтар бар екен өйткені. Так. Мына жақтан да рычагты басайық. Рычагты басты. Ой, блин, достар, қайтыс болып кеттік қой, өліп қалдық прям. Так, енді мына жақта рычаг басылды екі жақтағы. Сосын не істейміз? А, мынау, достар, ау, мынау өте улы зат екен, короче, улы зат сеуіп жатыр бізге. Все, өттік бұл жақтан да. Мына жақта да улы заттар бар ғой. Мә, жауыз екен, иә, полициялар, достар. Так, мына жақтан өтеміз енді. Блин, мына жақтан құлап түстік. Так, қазір қайтадан өтетін боламыз. Опа. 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 Достар, өттік. Ура! Енді былай, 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 былай. Опа, опа. Уф. Уф, достар, өттік. Наконец-то. Енді мынадан өтсек болды. Мынаны қараңдар, мына жақта шеге қалай өтеміз? А, міне, міне, үлгерейік. Все, үлгердік. Мына жақтан өту керек. Давай, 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 давай. Опа, өттік, ура! Енді, енді жақтан. Ух, енді өттік, енді не істейміз? Мынау не? А, мынау. А, мынау дейтін арқан екен ғой. Все, арқаннан да өттік. Опа. А, анау сынады екен. Сынып жатыр, достар. Блин, қараңыздар, сынып жатыр ар жақта. Төбесіндегілер. Енді қайда барамыз? Артымыздан қуып. Ей, мен ше. Мен қалдырып кеткендер болмады енді. Опа. Күшті ойын болып жатыр. Лайк басып кетіңдер. Енді қайда барамыз? Полиция жүр. Полиция жүр. Қайда, қайда барамыз? Қайда барамыз? Қайда, қайда, достар, қайда барамыз? Айтыңдаршы. Қайда? А, мынаны. Мынаны не істеу керек? А, все, все, достар. Короче, мынаны өлтіру керек екен. Мә саған, мә саған, мә. Мынаны қараңыздар. Бізге келе алмайсың, келе алмайсың, келе алмайсың. Достар, мына қараңыздар, келе жатыр бізге. Келе жатыр. Уф. На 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 на. Опа, достар, біз ұттық па? Енді не істейміз? Так, енді. Болды ма? Енді қайда? А, мына жақта стрелкаға бару керек, иә, сонда? Мына жақтан өту керек екен. Опа. Оп, өттік. Енді мына жаққа ма? О, давайте смело. Оп, өттік. Енді мына жаққа барамыз ба? Үш, бір, бірінші өттім. Оттың арасында. Енді қайда барамыз? Рычаг бар екен. Мынаны аламыз да, ағашты алып, сөйтіп ағашты. А, все, все, түсіндім, достар. Короче, мынаны қою керек екен. Так. Енді сөйтіп. Так. Опа, Енді мынаны. Қайда бару керек? Мәссаған, достар, мына қараңыздар, мынау мутант қой кәдімгідей. Мына қараңыздар. Ұтылып қалдық, блин. Давайте, достар, енді келесі видеода осының екінші бөлімін ойнайтын боламыз. Мынаны ұтпай біз кетпейміз, айтты ғой. Мына ұту керекпіз қалай да, мынаны ұту керекпіз. Неге мынау атылмайды? А, атылды. 30 жаны қалды, 30 жаны қалды. Так, былай, былай, былай. Так, мынаны ұту керекпіз, ұту керекпіз. Ұту керекпіз, ұту керекпіз, ұту керек. Ұттық, достар, ура! Ұттық, ұттық, ұттық. Ура, достар! Ұттық, давайте енді смело лайк басыңдар, міне қашып бара жатырмыз. Уху! Давайте, достар, смело лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен болған, яғни сіздер Макосямен бірге болдыңыздар, короче. Сол үшін давайте, достар, лайктарыңызды басыңыздар. Келесі видеода өте қызықты тағы да ойындар болады. Және қандай ойындар ойнайық, сол жайлы комментарий жазып кетіңіздер. Ендеше келесі видеода да жолыққанша, достар, сау болыңдар.